Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаттары Орал қаласы мен Теректі және Бөрлі аудандарында болып бірқатар кездесулер өткізді. Өндіріс орындарын аралап, мемлекеттік бағдарламалардың іске асу барысына зер салды. Алдымен депутаттар Орал кабель заводында болды. Өңірде баламасы жоқ өндіріс орны шетелдік тауарларға деген тәуелділікті азайтып, аймақ экономикасының дамуына септігін тигізуде. Алагрант серіктестігінде жаңа жерінің жұмысы назарға алынды. Өндірісті өрістетуді көздеген компания мемлекеттік қолдаудың арқасында былтыр сэндвич панельдер шығара бастады. Сондай-ақ мәжіліс депутаттары Теректі ауданында да кәсіпорындарды аралап, жұртшылықпен жүздесті. Қоғамды толғандырған түрлі мәселені талқылап, тұрғындардың сұрақтарына жауап қатты. Майыс зауытында болдық, ондағы басты мәселе олардың ұжымдарымен кездестік, жаңа бүкіл процесті көрдік, майды қалай жасайтын, қайдан келетін, қаншама ақша кетіп атқанына, олардың жаңағы жұмыскерлерінің қаншалықты әлеуметтік жағдайларын шешілгендігі туралы. Өте қуанышты жағдай осы зауыттың осындай керемет бүгінгі заманауи технологияларға қатысты жұмыс істеп атқандығы. Сондай-ақ осы Теректі ауданында осы ауданның ақсақалдарымен кездесіп жатырмыз, олардың жаңағы медицина жөнінде білім саласындағы олардың пікірлерін тыңдап, соның барлығын әрі қарай жұмысымызда қолданатын боламыз. Бөрлі ауданында мәжілісмендер жуырда ашылған болашақ коворкинг орталығында болып, ондағы жастар ресурсы орталығының, жастар ұйымдарының психологиялық кабинет пен волонтерлік корпустың жұмысымен танысты. Халық қалаулылары аудандық өлкетану музейіне де бас сұқты. Жуырда ғана күрделі жөндеуден өткен мұражайда рухани жаңғыру залы құрылып, тың дүниелермен толыққан, тарихтың тереңінен сыр шертетін әр зал цифрлық жүйемен жабдықталған. Депутаттар сондай-ақ өңірдегі ірі кәсіпорын конденсат акционерлік қоғамының жұмысына назар салды. Рауан Дәлей, Алтынбек Тынышқалиев, Александр Овчинник, Алтынбек Қабделов, Ақжайық арнасы.